Мынандай қоқыс пакетіне кәдімгі қоқыс пакетіне біз сізге парашют жасадық. Бәріне сәлем достар, бұл Ушыл канал, менің есім Ақжол және де Нұрбек. Достар, бүгінгі біздің каналымыздың қонағы Нұрболат, яғни мистер Прикольчик. Барлық әлем прикольчик сәлем достар, бүгін біздің Ушыл каналымен бірге сендерге мықты эксперимент істедік. Қандай дейсіздер ол? Мынандай қоқыс пакетіне кәдімгі қоқыс пакетіне біз сендерге парашют жасадық. Ал ендеше достар, осы видео басталмай жатып лайк басыңдар, каналға тіркеліңіздер, бес комментарий қалдырыңыздар. Ендеше видеомызды бастаймыз. Біз видеомызды түсіруге арнайы осы заброшкаға келдік. Осы заброшкада өзіміздің қолдан жасаған парашютымызды тест жасап ұшырып бараймыз. Бұл жерде тұрған заттарды біз экспериментте қолданамыз. Ішіне су толтырылған 2 литрлік және де 5 литрлік баклажкалар. Еще бізде манекен бар. Және де достар, мен өзімнің күміс батырмамды осы эксперимент үшін қолданатын боламын. Парашют жасау үшін біз қарапайым қоқыс пакетін қолдандық. Бірінші пакеттің бір жағын қиып, пакетті толықтай ашып аламыз. Сосын оны 4 бұрышты қылып 4 рет бүктейміз. Төрт бұрышты бүктеп болғаннан кейін тағы да осындай қылып 3 бұрыш бүктейміз. Одан кейін пакеттің керек емес астыңғы бөлігі мен үстіңгі бөлігін қиып алып тастағанда, достар, осындай әдемі дөңгелек болып парашюттің пішіні шығады. Ал бұл жерде біз екінші парашютымызды жасап жатырмыз. Бұл парашют 2 пакеттен құралған. Жасалу жағы дәл жаңағыдай, тек көлемі 2 есе үлкенірек. Ал мынау біздегі ең үлкен парашют. Бұл парашютті біз 6 пакеттен жасадық. Парашютымыз мықты болу үшін пакеттердің арасын жақсылап тұрып скотчпен жабыстырдық. Одан кейін пакеттердің 8 жағынан қатты үзілмейтін жіппен байладық. Біріншісі дайын болды. Достар, қазір мен сыртта тұрмын. Іште мына зданияда Ақжол мен Нұрболат екеуі 8-ші этажда тұр. Жаңағы біздің дайындаған парашюттарымыздың қазір ең кішкентайын тест ретінде осы 8-ші этаждан лақтырайын деп жатыр. Қазір көреміз. Ал достар, бұл біздің алғашқы экспериментіміз, яғни алғашқы бастапқы осымен бастаймыз. 5 литр баклажкамен. Қазір бізді астында Нұрбек ағамыз күтіп отыр. Алғашқы тест осы болады. Ал ендігі ал. Нұрбек, айттың ба? Все, дайынсыңдар ма? Дайынсың ба? Кеттік, давай. 1, 2, 3. Яма дұрыс кеді.
әдемі түсті баклажка. Сап-сау кәдімгідей әдемі түсті мынау. Кішкентайынан қара. Қытай парашюттің өзі. Дәріскі! Әдемі! Достар, жаңа Ақжол мен Нұрболаттың жоғарыдан лақтырған парашюты біздегі ең кішкентай парашют бұл деген. Кішкентай парашюттың өзі 0,5 баклажканы аман-есен жерге қондырып тұр. Енді қазір бұдан үлкен парашютті лақтыратын болады. Қазір соған дайындап жатыр. Достар, енді екінші экспериментіміз біз 5 литрлік баклажкаға сол парашют үйленіп жатыр. Результат қандай болады екен? Сол маған қызық болып тұр. 0,5 литрден қарағанда мұны жай түсіп екен, или қатты түсіп кетеді екен? Қазір көреміз. Өзіме де қызық болып тұр. Достар, өзі біздің екінші парашютымыз да дайын болған екен. Жоғарыда Ақжол дайынбыз дейді. Қолын көтеріп отыр. Все, Ақжол дайынбыз, лақтыр. Дайын. Достар, лайк басыңдар, каналға тіркелеміз. Давай, 1, 2, 3. Давай. Ауайла. Достар, біздің екінші парашютімізде мына 5 литрлік баклажканы, 5 литрде неше? 5 килограмм бола ма? Со 5 литрлік баклажкамызды аман-сау жерге қондырып тұр. Баклажка жарылған жоқ, тесілген жоқ, барлығы нормально. Енді біз үшінші парашютімізді дайындаймыз. Қазір үшінші парашютімізді да осындай 5 литрмен лақтыратын боламыз, бірақ мына парашютіміз тез түскен сияқты жерге. 5 литр салмағы ауыр болғандықтан, сондықтан үшінші бұдан да үлкен парашютпен жіберетін болады қазір. Ақжол! Достар, жаңа көргендеріңіздей, жаңа 5 литрлік баклажка тез түсіп кетті астына. Сондықтан да біз одан үлкен пакетті алдық. Экспериментируем, короче. Кет. Одан қаран жақсы түсіп шығады деп ойлаймын. Бек, дайынсың ба? Дайынбыз! Жібер! Ал, кетті ал. Ал, сәт түтсін. 1, 2, 3. Мына парашюттің деген дұрыс шықпай қалған себебі, потому что бір жері жыртылып кеткен екен. Өйткені, білмеймін точно несі, видеодан қазір көреміз, қай жерден не болғанын. Менің ойымша Ақжол жағындай салмақпен лақтырған сияқты, салмақпен лақтырғанның кесірінен жағындай жіп байланған жердің екі жерінен кетіп қалған сияқты. Вот сондықтан парашютіміз толықтай ашылмай қалған сияқты менің ойымша. Енді қазір біздің ең үлкен парашютпен біздің киіндіріп дайындап қойған манекенімізді ұшайын деп жатыр. Бұл ағашты біз деген ешін байлап жатыр. Қазір манекенді ұшырамыз ғой, сол кезде ешқай қысқалмау үшін байлап жатырмыз. Мен білмеймін, сәтті шығама, маған өзіме қызық еді. Мінекей, шам, қалай кешті. Алзақ ойындарда комментарий жазып жіберіңдер. Чё там, ұшуға дайынсың ба, брат? Так, дайын болдым. Ну, баса не қоямыз? Мен шапка ғой. Кеттік ал. Достар, жаңа жоғарыда маған осындай жіп жіберді, ұзын жіп. Мына жіп, өйткені қазір бізге манекенді жіберген кезде жолға қарай манекенін, если ауып бара жатса, осы жіппен тартып управлять ету үшін. Қазір енді лақтырайын деп жатыр. Ақжол, дайынсыңдар ма? Давай! 1, 2, 3, давай! Өлді но манекен. Как минимум инвалид болып қалған сияқты. Мынау Нұрболаттың шапкасы. Нұрболат! Миссия провалена.
кнопка достар. Тек сол қалды. Сол болса, сол жақсы шығу деген мәз. Қайсы боламын мен. Нурик, кнопку дайын бол, сәттірек. Сәт шықсын ай. Мазекин мына шықты. Оны кнопка ауысына. Экструдер жасап еттіріп. Оп. Үшінші этажнама қалып қойды. Әдемі ұшып жатыр еді негізі. Үшінші этажда тұрып қалып, қазір қайттан жібереміз ау деймін. Үстінен, апарып берем, қайттан жібересіңдер ма? Апарып берем, қайттан жібересіңдер ма? Все, хорошо. Ал, аман болсын ал сәтті шықты. Тәйт, қағы олайын ба? Аставал, аставал! Мә, кнопкасына құттай бір сетім айсып кетті. Кішкене, не? Пойди. Нормально, шашылып болған жоқ. Осы. Нұрмат! Кнопкаң аман! Пойди, сынған жоқ, бәрі нормально. Сонымен достар, осымен біздің экспериментіміз аяқталды. Егер де видео ұнаса, лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарияға қалдырыңыздар. Oceal каналы менен келген адамдар сендерге ризамын, сендер осы видео до конца қарадыңдар. Ал сендерге Oceal каналының адамдары сендерге алғысымды білдірем, себебі осындай қонаққа шығып тұрғаныңыздарға. Алдағы уақытта көп бірге видео түсіреміз деген ойдамын. Бұйырса. Иншаллах, давай.